Бейбіт күнде шейт болып, елікпен қаза тапқан Ғазиз Байтасовтың ескерткішіне гүл шоқтары қойылды. Қалық қаһарманын еске алу шарасы биыл Жеңіс саябағындағы еңселі ескерткіштен басталды. Полиция капитаны тірі болғанда биыл 51-ге толар еді. Шарапатты шара ел үшін туған ердің мерейтойына орай ұйымдастырылды. Құрметті қонақтардың қатарында марқұмның отбасы, бірге қызмет еткен әріптестері мен ішкі істер органдарының ардагерлері болды. Салтанатты шеруде 1 минут үнсіздіктен кейін полиция генерал-майоры Арманбек Баймурзин сөз сөйледі. Ол Ғазиз Байтасовтың ерлігі мәңгілік ересінде қалатынын айтып, оны ұрпаққа жеткізу біздің парызымыз дейді. Айта кетейік, полиция 2011 жылы жарылғыш сұзаған террористі кеудесімен жауып, ерлікпен қаза тапқан еді.